Бабаның ұлы мүддесі де, даланың ұлы мұрасы да бүгінгі ұрпаққа аманат. Ұлттық құндылықтарымыздың бірегейі саналатын дәстүрлі өнерді дәріптеу, оны төрден түсірмеу әрбіріміздің борышымыз. Армысыз көрермен, эфирде ұлы дала мұрасы хабары. Затаевич кезінде балалайк мен домбыраны салыстыра отырып, қазақтар домбыраны күй өнерін сақтаңыздар, бұлар теңдессіз дүние деп кеткен екен. Біз бүгін күй өнерінің кереметі төңірегінде әңгіме өрбітеміз, студиямызға келіп жайғасқан мейманымызбен таныс болыңыздар. Амангелді Нұралиев, Қазанғап атындағы балалар өнер мектебінің оқытушысы. Қош келдіңіз біздің студиямызға. Қош келдік, саламатсыздар. Және де күй өнерінің кереметі деп қалдық қой. Шын мәнісінде күй өнері де мынау домбырадан төгілген күй қазақтың өткенімен, бүгінін табиғатымен мұңын, зарын жеткізген. Тілсізден, тілсізге тіл бітірген бір қасиетті аспап домбыра, күй өнері де сол тілмен жеткізгендей ғып ұғындыра алатын қасиетке ие қастерлі дүние ғой. Күй өнеріне өзіңіздің келуіңізден бастайықшы. Иә, күй өнеріне өзіңіз кімге қызығып келіп едіңіз? Мен ондай, енді бір ұлы күйші, ол кездер енді күйшілерді танымаймын. Өзім кішкентаймын, 8 жастамын. Сол анам ең бірінші жетектеп алып келген. Енді мынандай қағида бар ғой, ата-ана өзі орындалмай қалған арманын баласын апарады деп. Баласын жетектейді. Иә, баласын жетектейді. Сол ағам екеумізді ең бірінші музыкалық мектебі, мына бірінші балалар музыка мектебіне алып келген 8 жасында. Сол 8 жасында сол 7 жыл сол музыкалық мектепті бітіріп, одан кейін музыкалық Ахмет Жұбанов атындағы музыкалық колледжді бітіріп, осыны оны бітіргесін. Алматыда Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясын бітіріп, мінекей енді өз ордама Ақтөбе дейтін құтты мекенге қайтып келіп, сол міне 3 жылдай болып қалды. Осы жақта өзім балаларды оқытып, дәріс беріп жүрсіз. Иә, дәріс беріп жүрмін. Өзімнің үйренгенімді сол оқушыларға толықтай барынша айталамын деп. Дәстүрлі өнерді дәріптеуде жұмыс жасап отырсыз. Иә. Және де күйдің бүгінгі күйі қандай деп отырғаным, насихатталу төңірегінде сұрағым келгені, қызығушылық қандай, балалардың осы күй өнеріне, домбыраға деген қызығушылығы төмендеп кетпеді ме, не қуантады, не сізді мұңайтады осы күй өнерінде? Мені қуантатыны, қазір насихатталу меніңше өте жақсы дамыған сияқты. Себебі ең бірінші бізде әлеуметтік желі. Әлеуметтік желіге сен бір күйді ойнап, әлеуметтік желіге салсаң, сен бір кішкентай ана жұлдызсың уже. Соған қызығады ең бірінші. Енді қазір жастар демей ақ қояйын, сол балдардың бәрінің қарайтыны жағы. Біздің тілмен айтқан төрт-бұрышты қарауыру ғой, жағы сотка. TikTok, Instagram желісіне жүктеп қойсаң, сосын жалпы қазір неше түрлі бағдарлама бар, даже домбыра телеарнасы бар. Сол насихаттау, күй өнерін насихаттау меніңше өте жақсы дамып, жақсы жүріп келе жатыр. Насихаты жоғары деп отырсыз ғой. Демек, күйді дәл бұрынғыдай ата бабаларымыз секілді күй ойнап жатқан кезде, құлақ құрышын қандыратындай күй ойнап жатқан кезде отыра қалып тыңдайтын көрермен де, тыңдаушы да бар деп айта аласыз ба? Бар, бар. Сіз үшін сұранысы жоғары өнер болып тұр ғой. Иә, мен үшін солай. Десекте эстраданың, даңғаза дүниенің тасасында қалып кетіп жататын кездерін көргенде ішіңіз ашитын кездер бола ма? Жалпы күйді тыңдайыншы деп телеарналардан күй ойналып жатқан кезде осы арнаны ешқайда бұрмаңдар деп отыратын отбасыларды көріп қалатын кезің бар ма? Иә, бар. Өзімнің отбасым ол әкем сондай ең бірінші бір күй тыңдағысы келіп. Енді бізде оның алдында ойнаймыз ғой, бірақ біз енді шаршай ма әлде басқа күйшілер тыңдағысы келе ма, сол жағы домбыра телеарнасын қосып қойғанда қойымнан тыңдайықшы, бір керемет күйлер болып жатады енді, кәдімгі көңілді тоқтататын, сол экранның ар жағынан да саған жеткізіп отырады да ана күйдің мінезін, жаңағы қазақтық деген болмыс қанында бар адам, кез келген адам күйге елтімей тұрмайды деп отырсың ғой. Денесі тітіркенбей тұрмайды ол жалпы. Кез келген күй белгілі бір дүниені астарлап болсын жеткізеді. Оның мәні болады, мағынасы болады, сипаты болады, ерекшелігі болады. Соны түсініп, ұғынып тыңдайтындар бар ма?
бар әрине. Әрине, сіз өзіңіздің айналаңызбен салыстырып отырсыз, дегенмен де өзіңіздің замандастарыңыздың ортасында. Замандастың енді бізге, біз енді кәсіби музыкант болған соң, кәсіби домбырашы болған соң, бізге ең бірінші күйді үйретер алдында, ол мен оқушы кезімде, иә, ең бірінші тарихын, ол қалай ойналады, ол күйдің мінезін сен ең бірінші беруің керек. Сен ол күйдің мінезін бере алсаң, сен может бір халықтың алдында орындап боларсың, сен оларға жеткізуің керек. Саған ұстазың қалай жеткізді, сен халыққа дәл солай жеткізуің керек. Оны қалай түсіндірді сен. Былай айтқанда, сен күйді ойнап отқанда тарихын түсіндірмей-ақ, сол халық... Оны алу керек сіздің алу керек. Домбыра шертісіңізден. Демек, біз сіздің орындауыңыздағы бір күйге құлақ салып көрейік, бізде түсінуге тұрсайық сол күйдің мінезін көрерменге бір күй ұсына отырсаңыз. Енді жаңа айтып жатырық қой, әр күй оғанда ең бірінші тарихын айта кетеміз деп, мына ең бірінші өзіме ұнайтын күйлердің бірі шертпе бағытында Секен Тұрысбеков атамыздың Ақ жауын дейтін бір керемет күйі бар. Енді ат айтып тұр оның Ақ жауын деп, соны орындап берейін енді. Тамаша. Нағыз қазаққа баланатын домбырадан шыққан осынау күйдің әсері кез келген мен қазақпын дейтін адамның жүрегін толқытпай тұрмайды. Тәкен Әлімқұловтың Телқоңыр деген шығармасында осы бір күйдің сөйлеткен ғой, тілмен сөйлеткен, сонда тыңдап отырып аяғында жылайтын жері бар. Жылататын да, күлдіре алатын да, мұңайтатын да барлық адамға керек. Дүниені сыйлай алатын домбыраның үнін бүгінгі қоғам жақсы қабылдап жатыр деп қалдыңыз, насихаты жақсы деп қалдыңыз. Дегенмен әлі де мен үшін, біздер үшін, көпшілік үшін әлі де насихатталуында бір кемшін түсіп жататын түсі көп сияқты. Қалай ойлайсыз, осы қызығушылықты арттырудың тағы бір жолы осы үлкен-үлкен байқауларды, айтыстарда мысалы үлкен-үлкен жүлделер тігіліп, ат бәйгеде сыналады десе, сондай бәйгеге қосу керек шығар. Қалай ойлайсыз? Меніңше, үлкен байқаулар
жоқ болып жатыр байқауларда. Ішінара әрбір өңірде өзінің ішіне қалалық, облыстық, соны республикалық деңгейге жеткізіп, бізде республикана оқушыларға қо бізге көбінесе дәріптеу. Бізде оқушыларда жас музыканттар байқауы тек 3 жыл сайын бір болады да. Соны енді бір жыл демей ақ қояйын, бір жыл болса ол сапасы ма әлде қалай. Сонда 2 жыл сайын бір қылса, немесе басқа тағы бір сонда республикалық. Әрбір жыл сайын өтсін. Болмаса, шын мәнісінде күйшілер де осы күй өнеріне қызығатын жастар да өте көп. Иә. Немесе меніңше сол насихаттау барысында тағы бір менде ой бар. Ой бар. Енді қосымша білім беру мекемелері, мысалы Қазанғап бар, басқа музыкалық мектептері бар. Оқу жылы басталмай тұрып, мектептерге барып, өзінің, мысалы әр мұғалім өзінің оқушыларымен концерт беріп қайтса. Сол мектептің оқушыларына. Меніңше ішінен енді 100 балаға концерт берсе, соның бір 20-30-ы шығады ғой. Қызығатын. Мен неге анандай қылып тартпаймын деп, менің де қолымнан келеді шығар деген сияқты. Қызығып, бір қызығатын сондай баланы қызықтыратын өзі күйлері бар. Сондайларды ойнаса, меніңше баланың қызығушылығы арта түсіп, ол да домбырашыға ұмтылатын сияқты. Әрбір заманның тарихын жеткізетін күйшілері болған. Біз күй дегенде күй атасы Құрманғазы болсын, Ықыластың күйі болсын. Соларды кез келген ұрпақ қазіргі жас балаларға дейін таниды. Бүгінгі заманды жазып жүрген күйшілер деп, тарихта қалатын күйшілер деп кімдерді айтар едіңіз? Бүгінгі заманның ба? Ең бірінші біздің Ахмет Жұбанов атындағы музыкалық колледжінде ұстазымыз Жайлау Асылханды білесіз. Оның да күйлері бар. Ең бірінші қазіргі заманның сол күйшілердің бірі сол ағайымыз айтам. Одан кейін қазіргі заманауи күйшілер дейсіз ғой. Менің білетін Бауыржан дейтін үлкен ағай бар, Қуаныш Нүкеев дейтін бар. Енді олардың күйлері Жайлау ағайға қарағанда бір өздерінің бір стилі бар ана. Заманға лайықты болған. Керек шығар бәлкім, жаңашаланған. Иә, сол меніңше жастарға арналған, соқ жастарды тартуға арналған да ана домбыраға. Тез қабылдайды өтімді. Иә. Солай айтамыз. Тағы да бір күй сұрағымыз келіп отыр сізден көрермендерге арнап. Енді күй атасы Құрманғазы болса шешесі Дина апамыз ғой. Дина апамыздың бір күйін ойнап берейін, Домалатпай деген. Енді бұл Домалатпай деген бір күйдің жанры сияқты ғой. Кинода жағы байвик сондай дейді ғой. Домалатпай деген сол күйдің бір жанрын аңдатады. Ал, қабыл алыңыздар.
келді. Күйқұлақ ешқашанда көндірмеген, ол өзін алып жатыр өнерлілден дейтін болсақ, қай қазақтың қай аспабынан төгілген дүниеде ескірмейді, көндірмейді, қайта жаманға сай жаңашаланып, жаңа туынды болып ұсынылады. Бүгінгі жаңашылдықтың әсері мынада, жаңашылдықтың ұтқаны мынада деп нені айтар едіңіз? На күйдің жаңашылдығы болды. Сұрап отқаныңыз енді. Заманауи үлгіде қазір эстрадаға қосып орындайтындар болсын. Ол да бір жеткізудің тәсілі ме? Иә. Ол да бір жеткізудің. Меніңше эстрадаға қосқаның да пайдасы бар. Енді ол эстрадаға қосатын күй бар, меніңше. Қосылмайтын күй бар. Иә, қосылмайтын күй бар. Себебі күйдің енді мен бір көріп қалдым енді сол үш күйдіретті. Негізі қайғылы күй. Оны мынандай көңілді қылып, жаңағыдай ударный қосып қасына эстрадаға кәдімгі тойда ойнап жүрген көріп қалдым. Мысалы қандай күйлер? Енді көкіл дейтін күйді көріп қалдым мен. Ол жай бір баппен орындалатын күй. Ал соны эстрадаға салып мен бір тойда ойнап жүрген көріп қалдым. Мінезін жоғалтып алады демек? Иә, ол мінезін әрине жоғалтады. Сызып тастайды мінезін барлығын. Сондай бар. Енді салатын күйлер бар, әрине ол. Жаңағы заман талабына сай күйлер бар. Баяғы аталарымыздың күйлері бар, оларды эстрадаға салуға келеді, егер заманауи бағытта жағдай өзінің әртүрлі музыкалық аспаптарды қосып қасына олай ойнауға да болатын күйлер бар. Той тағылымның, тәлімнің ортасы дейтін болса, тойларда осы өзіңіз құралпылас замандастарыңыздың өнерде жүрген жігіттердің келіп сол жерде күй орындаған жиі көріп жатамыз. Сондайда демек сіз күйді орындауда талғамға салу керек. Қалай болса солай орындауға болмайды деп отырсыз. Ұсынсыңыз. Жоқ, әрине ол тойсыз қазақтың өмірі өтпеген ғой. Тойда ойнағанға мен қарсы емеспін, ойнай берсін ол. Ойналу керек, қай жерде тыңдалу керек. Иә, тыңдайтын құлақ болса ойнайды. Неге тыңдамасқа? Иә, неге тыңдамасқа? Бірақ сол тойдың өзіне ойнайтын күйлерді жағдай, иә, дұрыстап таңдап, мынандай күйлерді ойнауға болады деген сияқты сөйтіп ойнаса, әрине ол да жақсы ғой. Біз әлеуметтік желінің жақсы жағын, болмаса бұрыс жағын, дұрыс жағын қарайтынымыз бар. Не нәрсенің де таяқтың да екі ұшы бар демекші. Зиянды жағында білеміз, дегенмен де осы ұлттық өнерді, дәстүрлі өнерді дәріптеудегі әлеуметтік желінің пайдасы неде сіз үшін? Дәстүрлі өнерді дәріптеудің әлеуметтік желіге енді мен дәріптеп жүрген қазақ жастарын көргенде көңілін қуанады әрине. Иә, әрине қуанатын салы жетіген, домбыра, қандай болмасын қазақтың аспаптарын мынандай қазір кавер дейтін бар ғой. Сондай түсіріп алып, әртүрлі локацияларда күшті қылып орындап шығады, кәдімгідей қызығасын. Ол да бұл балаларды қызықтырудың жолы деп айта аламыз ба? Иә, иә, айтуға болады олай. Мен де арасында мысалы, енді көп демей ақ қояйын, бір екі айда өзім бір өз-өзімді видеоға түсіріп, жаңағыдай күй аламын да, сондай өзімнің жаңағы парақшама салып қоямын. Енді маған жазылмаған адамдардың өзі керемет, міне осындай қылып осындай қылып тарту керек. Иә, сән толып жатады. Сіз бұл жерде сабақ бересіз ба деп сол жерде де сұрап жатады. Сосын мен сол кезде айттым, мен сізге баламды апарайын деп едім деп. Құлақ көрсең көзін аш демекші, бала деп айтып қалдыңыз. Шын мәнісінде алдыңызға келген шәкірттің құймақұлақ деп айтады ғой. Кішкентай күнінен осы өнерге жақын екенін, қабілетін қалай танисыздар? Жалпы кез келген ата-ана домбыраға бергісі келеді баласын. Мен өзімде өз баламды домбыраға бергім келеді, бірақ оның қызығушылығына, өзінің қабілетіне мән берген дұрыс па? Әлде кез келген бала қазақ дейтін бала ойнап кете ала ма? Негізі әу демейтін қазақ жоқ қой. Былай негізі барлық қазақ балалар ойнап кетеді деп айта аламын мен толықтай. Бірақ енді қызығатын балдардың көбінесе солардан көп шығады ғой енді. Қызықпайтын бала мен қызығатын баланың үміті зор. Иә, үміті зор. Менің ойымша
егер бала қызық баса, оны домбыраға берудің қажет жоқ. Себебі ең бірінші желание дейді ғой, орысшада. Желание болмаса, ол бала ештеме істемейді. Иә, қызығушылық ең бірінші. Ал егер қызығушылық болып жатса, әрине неге бермеске? Қабілет 1% жеткілікті, қалған 99% еңбекпен келеді дейсіз. Сізге демек осы бүгінгі күнге сондай бір еңбекпен жеттіңіз. Сізден тағы бір күй сұрағымыз келіп отыр. Енді күй атасы құрман қаз деп жатамыз, мынандай керемет бағдарламада енді сол ең әйгілі күйлердің бірі құрманғаз атамыздың күйі Адайды орындап берейін. Қабыл алыңыздар. Жалпы ЮНЕСКО-ның ұлттық құндылықтар, рухани құндылықтары тізіміне енгені белгілі. Демек, оны тек қазақ болу емес, әлем болып насихаттауға, насихаттайтын жөніміз бар. Мұхтар Әуезовтің де күйдің тілінде бай тіл қазақтың поэзиясында да жоқ деп айтып кетпеді. Енді шәкірт тәрбиелеп отырсыз. Сіздің осы күйде жеткен жетістігіңіз, өзіңіздің бағындырған биігіңіз. Бағындырған биігім, енді былай халықаралық республикалық конкурстарға да қатыстық, студент кезімізде, мектеп кезінде де қатыстық. Осы, былай айтқанда, домбыраның арқасынан нанымыз жеп жүрік, ел көрдік, жер көрдік, талай әлем музыканттармен араластық. Басқа ел көрдік деп қалдыңыз, басқа елдің? Қабылдауы, домбыраны, соның ішінде күй өнерді қабылдауы, енді мен сүйіспеншілік. Мен керемет олар, мынандай енді ағаш екенін көреді, екі тек шек тұрғанын көреді, сол екі шекпен мынандай ағаштан кереметті, құдіретті жағы дауыс шығып тұрғанын өздері таң қалып кәдімгідей, мынаны ұрып көреді қайғынан шығып жатыр деп, мынаны бұрап көреді. Ол тек қазақ қатан ау деймін. Қазақ қана сөйлете алады домбыраны. Домбыраның өнімдей үн жоқ. Қазақ десе домбыра бірге елестейтіні белгілі. Домбыра деп қалды, қазір кезгілген сауда нүктелерінде базарларда болсын. Домбыраның қаптап сатылымда тұрғанын көреміз. Домбыраны таңдауда домбырашы неден қателеспеу керек? Бәрін бірдей алып, іске асыруға болама? Әлде неден жасалу керек жалпы? Жоқ, оны бәрін бірден алып, іске асыруға болады деп айталмайын мен, себебі ол жерде, яғни көптеп тұрғаны, демек сұраныс бар домбыраға. Олар әкек болғанына қарағанда. Ең болмағанда қазақтың үйінде бір домбыра деп тұру керек, тартпаса да, ешкім қолданбаса да. Енді көбінесе ағаларым сөйлеп айтады ғой үлкенде, ойнамасақ та үйде тұра берсін деп. Сол, бірақ енді көбінесе торговый центрлерде, базарларда көріп тұрам,
Мен олдымларға менімше көңілін толмайды. Ең бірінші біздер мән беретініз жасалған ағашы. Неден жасалу керек? Енді ағаш дегенде де ол әртүрлі ағаштан, қара ағаштан, қайың, емен, неше түрлі сондай. Сапалы ағаштан жасалу керек. Ең басты сапалы ағаштан жасалу керек. Сосын қараған кездер, енді біз білеміз, домыран осай қараймыз біз. Мойны де болу керек. Мен көргем, сол домыралардың біреу мойны шама кіріп кетеді. Ол ең бірінші бала қалып бергесін, ол дұрыс домыра алып беру керек. Ал мынандай жағдай, қалай айтсам, бракованный дейді ғой, ондай домыраны алып бергесін. Бала соған үйреніп қалады, сосын бір жаңа домыра алып берген кездер, я қолы жүрмей, сондай ойнай алмай қалады. Сол үшін балаға ең алғашынан сол жақсы домыра алып берген дұрыс. Сапасыз домыраның баланың қабілетіне әсер етуі мүмкін бе? Қызығушылығына әсер етуі мүмкін бе? Мүмкін. Менің ойымша, өзімнің жеке ойым мүмкін. Себебі сазы кетіп қала берген жағдайда бұл саша мәселесі сапасыз. Ең бірінші бала ойнаған кездері беті қырылады. Беті қырылады. Ол қырылған сайын қолына ауыртады. Сосын тиегі үлкен болады ол домыраның көбінесе. Ол тиек мынау биік тұрғасын ол да мынау оң қолда ауыртады. Сосын мына ішектің өзі көбінесе мына бізде жіңішке ішек. Енді біз өзіміз тағып аламыз қазір. Ал ол жерлерде жуан ішек болады, оның мына сол қолына ауыртады. Сосын ол қолы ауырғасын ойнағысы келмейді оны. Ойнағысы келмегесін меніңше қызығушылығы кетіп қалады солай. Шәкірттеріңіздің ортасында ертеңінен үлкен болашағынан үлкен зор үміт күтіп отырғандарыңыз бар ма? Бүгінгі балалардың мүмкіндігі, бүгінгі балалардың артықшылығы, қазір енді тәуелсіз елде еркін, өз ойын емін еркін жеткізе алатын ұрпақ өсіп келе жатыр деп қуанамыз ғой. Кезінде біз жасай алмаған дүниені қазір балаларымыз жасай алады, ойын бүкпесіз айта алады, не ұнайды, не ұнамайтынын. Бүгінгі оқушылардың артықшылығы неде? Және сіз кімдерге үміт артасыз? Мен өзім жеке оқушыларым, он шақты жеке оқушыларым бар, ансамбльде оқушыларым бар. Екі жақта да міне осы баладан бірдеңе іліп кетеді ау, мына болашақта бірдеңе болады ау дейтін балалар шетелдік. Өзім жеке оқушыларымнан Жоламан Инабат дейтін оқушым бар, Ашекова Аделя дейтін. Сосын бір негізі жаңа айттық қой, қызығушылығы бар бала деп. Алим дейтін бала бар. Енді орыс қолданып кеткен, бірақ ананың қызығушылығы ең бірінші сабаққа келгенде нақ ол айтқан, маған ақсақ құлан күйін үйретіңіз болды деп. Енді соған келе жатыр ол, жайлап. Демек бірдеңе шығады ертең. Иә, бірдеңе шығады. Енді жаңа айта кетейін дегенім, жаңа бүгінгі артықшылығы. Мен екінші сабақ, мысалы кішкентай кезімде домбыраға екінші сабағыма келгенде мен онда болған жоқпын, ол бала келіп тұр, нотный дәптерін мен күй шығардым деп. Қандай қайдағандай қандай күй шығардым десем, сөйтсем бірдеңе жазып қойған, өзі ойнап берді еще соны. Демек болашағынан зор үміт күтуге болатын ұрпақ. Олай болса, осынау жаңа балаларды тәрбиелеуде, ұлттық құндылықтарды дәріптеуде жасап жатқан жұмысыңыз жемісті болсын. Шәкірттеріңізбен мақтаныңыз, шәкірттеріңіз де өзіңізден ұстаздан шәкірт озар дейтін болса, сізден озған ұл қыз шыға берсін. Олай болса, біздің хабарымызды да аяқтаймыз. Біздің студиямызда қонақта болған Амангелді Нұралиев, Қазанғап атындағы балалар өнер мектебінің оқытушысы болатын. Ұлттық төл өнеріміз төрден түспегей деген тілекпен хабарымызды аяқтаймыз. Сау саламатта болыңыздар.